әрине. Жұмыс істеймін деген адамға жұмыс бар ғой әрқашан. Таңдау бар. Еркіндігі бар, бұрынғыдай бір дипломмен бір жерге қадалып қалған жоқ. Сондықтан қиын ғой жастарға. Құры жүрген анаудың арасында бар. Қаншама жастар жүр. Жұмыссыздықтан. Талпыныс болса оңай деп ойлаймын. Яғни жұмыстар бар. Иә, әрине. Соншама оңай емес енді. Неге? Келгенде опыт керек. Анау мынау деп айта береді. Қарапайым қазақта екі қолға бір күрек табылады ғой. Жұмыс көп басқанада. Адам жоқ, адам жетіспейді шынын айт. Қандай жұмыс керек? Соған сәйкес емес та оқу. Опыт жеткіліксіз деп ойлаймын, сол үшін қиын. Яғни мамандықпен жұмыс табу қиын ба? Мамандықпен жұмыс табу қиын, иә. Негізі бар. Қиын түгі жоқ сияқты жұмыс. Жұмыс істеймін деген адамға жұмыс табылады ғой. Яғни мүмкіндік бар, иә. Істеймін деген адамның қолынан іс келетін болса, яғни жастарға жұмыс табуға мүмкіндік бар. Бар. Іздесе бар деп ойлаймын. Яғни мүмкіндік бар, иә. Мүмкіндік мол, иә. Астанада мол. Бүкіл жастар қазір қалаға келеді, қала арқылы өз жұмысын табады. Ал негізгі жұмыс негізі ауылда жетеді. Ауылға да баруға болады. Мен университеттен шыққаннан кейін жұмысты таба алмадым. Өз специальность бойынша. Без опыта не берут никуда. Как бы вот, и все выкручиваются как могут. Жұмыс жетеді. Қалада большой жұмыс көп жетеді. Жұмыс табуға болады. Вот, смело. Айлықтары дұрыс деп ойлаймын. Күн көруге, тамағын асырауға жетеді. Содан кейін біздің жастар бірден жаңағы көп алғысы келеді, ол ондай болмайды. Бірте-бірте болады ғой. Менің ойымша жеткіліксіз. Қазіргі бағалардың продуктыға бағасы мен тұру бағасы, не квартираға шығындары барлығы өсіп жатыр. Жалақысы жеткіліксіз деп ойлаймын қазіргі заманда. Себебі бүкіл зат қазір қымбат қазіргі таңда. Бастапқы жалақы мен ойлаймын жақсы деп ойлаймын. Басқа елдермен салыстырғанда, мысалы Азиямен салыстырғанда старт жақсы деп ойлаймын. Сәлде болса аздау сияқты маған, менің ойымша. Жас мамандардың табыстары. Табыстары. Олар өйткені кішкене өзінің жаңағы деңгейін кішкене көтеру керек, жұмысқа деген қабілетін, сана сезімін, шеберлігін көрсету керек. Содан кейін барып біртіндеп көтеріледі ғой айлығы да. Айлығы аз болуы мүмкін негізі. Көбіне жаңағы қос жұмысқа кіретін болса дипломмен, көбіне сол үшін ғой негізі дипломмен жұмыс істемейді жастар. Өзім семья асырап отырған адамбыз, например, 10-12 күнде, 15 күнде 230-200 мың аласың. Негізі жетпейді ол жас мамандарға. Жеткілікті яғни? Жеткілікті, конечно. Жұмыс десең енді әрине ұнаса жұмысың көбейеді ғой. Керек болса көбейеді. Жеткілікті. Іздеген адамның барлық жерде жұмыс бәріне жеткілікті. Жалақы жеткілікті емес. Мені қазір алып жатқан жұрттың бәрі жалақылары вообще бір деңгейде ғой енді. Көбіне енді өнеркәсіпті көбірек қылып ашу керек қой негізі. Сонда жұмыс орны тұрақты болады да. Білім саласын өзгерту керек. Потому что приходишь ноль знаний, выходишь ноль знаний. Бізде ауылдарға, аудандық орталықтарға негізі бермейді. Неге Астанаға, Алматыға соға береді? Сол жаққа соқса ғой, жастардың бәрі барар еді сол жаққа. Яғни инфрақұрылымдарды өңірлерге тарту керек. Тарту керек. Негізі адамдарға мүмкіндік керек. Стажировка ретінде басқа елдерге немесе шығаруға, либо үлкен компаниялар жас адамдарды шақыру керек, вовлекать ету керек, қызығушылық ояндырту керек. Кәсіп мәнісін кеңейту керек және де көп жұмыс орындар ашу керек. Еңбектену керек. Еңбек құры болу керек. Біз көбінесе шетелден киім аламыз, шетелден тамақ аламыз деп ойлаймын. Өздеріміз өндірісіміз болса жақсы болушы еді. Білім сапасын жақсарту керек біріншіден. Екіншіден жұмыс орындарын жасау керек. Өндіріс орындарын көбейту керек шығар. Завод фабрикалар ашу керек шығар енді. Тек мынандай қоғамдық жұмыстармен онымен шешілмейтін шығар бұл мәселелер. Кәсіпорындар ашылу керек, ол міндетті түрде. Біздің өзіміздің ішкі өндіріс болу керек. Ал ішкі өндіріс болу үшін білім керек. Производствоны налаживать ету керек қой. Өндіріс орындарын ашу керек. Одан басқа не?